Портреттегі жүз. Бір адам орманда адасып кеткен. Ол ұзақ серуендеп, ақыры күн батқанда бір қыстауға тап болды. Ішінде ешкім жоқ еді, және ол ұйықтауға шешім қабылдады. Бірақ портреттер оның көңілін тыныш қалдырмады. Қабырғаларда тұрған адамдардың көздері зымияндықпен қарағандай көрінді. Ақыры шаршап ұйықтап кетті. Таңертең күн сәулесімен оянғанда қабырғаларда ешқандай сурет жоқ еді. Олар тек терезелер болып шықты. Бақылаушы қоңырау. Бір отбасы киноға шыққан. Балаларды няняға қалдырған. Няня телевизор қосқысы келді, бірақ алдымен ата-анасынан рұқсат сұрады. Олар келіссе де қыз бір сұрақ қояды. Терезедегі періште мүсінін жауап тастай аламын ба? Телефондағы үн бір сәтке өшкендей болды. Содан кейін әкесі: балаларды алып үйден тез кет, біз полицияға хабарласамыз деді. Бізде ешқандай періштенің мүсіні жоқ. Полиция үйде қалғандардың бәрін өлі тапты, ал періште мүсіні табылмады. Есік ашпа. 12 жастағы қыз әкесін күтті. Түнде есікке бірнеше рет қоңырау шалынды. Көзін ашып қарағанда әкесінің бейнесі көрінді, бірақ бір түрлі болды. Ақыры есікті ашқанда әкесінің кесілген басы есікке құртылған болды. Жазбада 2 сөз: ақылды қыз. Кім бар? 5 жыл бұрын түнде есікке 4 қызға қоңырау шалған. Бірінші күні ашпаған, екінші күні де ешкім болмаған. Үшінші күні досы келгенде тағы қоңырау шалды. Досы да естіді. Сол түнде досы қайтыс болды. Жолда мас адамдар оны сабап өлтірді. Қоңыраулар тоқтады. Бүгін тағы 3 қызға қоңырау естіледі. Жаңа жыл оқиғасы. 31 желтоқсан күні түнгі сағат 11-ден асқан еді. Анам мені дүкенге қарай майонез алып келуге жіберді. Азық-түліктердің барлығын алған еді, бірақ тек қана 1-2 заттарын ұмытқан. Соларды алып келу үшін түнгі сағат 11-ден асқан кезде мен өзім жалғыз далаға қарай шықтым. Далада ешкім жоқ, барлығы үйде 12:00-ді күтіп отыр. Есік алдынан кетіп бара жатқан кезде алыста тұрған бір нәрсені қарадым. Ол нәрсе қап-қара, бойы ұзын, тәп-бір Аяз ата сияқты көрінді. Бірақ бейне пішіні адам емес. Бір қорқынышты қасқырмен денесімен ұқсайды. Осы сәтте дүкенге қарай жүгірдім. Дүкенге кірген кезде ешкім болған жоқ. Артыма қарасам, әлгі қорқынышты бейне тұрды. Ол сол жақтан елесі болып шықты. Бұл қысқаша қорқынышты оқиғаларды оқырмандарым қалдырды. Егер де сендерде бұдан да қорқынышты әрі әсерлі оқиғалар болса, комментарийға жазып кет. Міндетті түрде келесі оқиғада шығады.